Қаңтардың 23-нен бастап отбасы банк тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төленетін бір жолға зейнетақы төлемдерін пайдалануға өтініш тапсыра алатын арнайы онлайн платформаны іске қосты. Содан бері Қазақстан бойынша NPF отбасы.kz сайт арқылы 20 мыңнан астам өтінім түсіп, оның 22 мыңы мақұлданған. Қаңтардың 23-нен бастап зейнетақы қорындағы ақшаның бір бөлігі түсетін шотта қашықтан ашуға мүмкіндік берілді. Өтініш берместен бұрын қызмет алуға жарамды электрондық цифрлық қолтаңба қажет. Содан кейін отбасы банктің қосымшасында немесе сайтында жеке кабинетке кіру керек. Шот ашылғаннан кейін зейнетақы қорындағы ақша алдымен сонда түседі. Кейін оны баспанаға немесе емделуге жұмсауға болады. Тек растайтын құжаттар қажет. Ал зейнетақы жинақтарының қолжетімді көлемін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан нақтылауға болады. В течение двух рабочих дней заявка будет рассматриваться. Отбасы банкі өтініш берушінің өтінімін қарағаннан кейін екі жұмыс күн ішінде қорға тіркелген өтінімдер туралы ақпаратты электрондық хабарлама түрінде жолдайды. Содан кейін электрондық хабарлама алған күннен бастап 5 жұмыс күн ішінде бір жолғы зейнетақы төлемінің сомасын өтініш берушінің арнайы шотына аударады. Айта кетейік, қаржы қолға берілмейді. 45 күн отбасы банкінің шотында жатады. Осы уақыт ішінде оны мақсат түрде жұмсап үлгермесеңіз, қаржы қайтадан зейнетақы қорына қайтарылады. Для подтверждения цели использования денег. Қаражат жақын туыстарына берілетін жағдайда бір жолғы зейнетақы төлемдері өтініш берушінің арнайы шотынан алушының шотына растау жөндегі құжаттар ұсынылған күннен бастап 3 жұмыс күн ішінде аударылады. Сондай-ақ отбасы банк зейнетақы төлемдерін тағайындау үшін алушымен ұсынған құжаттарды олар берілген күннен бастап 10 жұмыс күн ішінде тексереді. Айта кету қажет, арнайы онлайн платформасы қосылғалы Қазақстан бойынша NPF сызықша отбасы.kz сайты арқылы 20 мыңнан астам өтінім келіп түсіп, оның 22 мыңы мақұлданыпты. Ал солтүстік Қазақстан облысында 11800 адам зейнетақы қорынан жинақталған қаражатты ала алады. Нұрбол Балғабеков, Юрий Исқақов, жаңалықтар қызметі.